Ал енді қазір енді келесі сөзді осы шаңырақтың иелері Айман Күмісбекқызы, не болмаса Талғат Жадығұлы екеуіңіздің біреуіңіз бір ауыз сөз айтсаңыздар, сонан кейін ары қарай Сәкен аға, Жандарбек аға қалған осы рәміз авторларының сөзін тыңдасақ. Бүгінгі мынау ғалым қазақ ұлттық гимназиясына келіп отырған құрметті қонақтарға біз өте басымыз деп рахметімізді айтқымыз келеді. Біздің ғалым қазақ ұлттық гимназиясына бұл өте үлкен тарих. Өйткені мынау елтаңбамыз, тәуелсіздігіміздің ең бірінші көк байрағымыз, одан кейін елтаңбамыз, одан кейінгі мынау гимнымыздың барлық авторлары келу. Қазір енді балалардың жартысы болмай отырғаны сіздерге сол көрініс көрсету үшін балалар дайындалып ар жағында тұр. Өте басымыз дейді, бірақ мен айтқымыз келеді. Мен ойлаймын, біздің балалар үшін де бақытты. Сіздердің осы көзімізбен көріп, қастарыңызда отыру, мен үшін, менің осы жерде балаларым үшін бар. Сіздерге әр уақытта денсаулық тілегім келеді. Әр уақытта көк байрағымыз желбіреп, біздің әнұранымыз шарықтап, біздің Қазақстанымыздың туы жоғарылай берсін. Осы оқып жатқан балаларым, мен ойлаймын, біздің тәуелсіздігіміздің ең кереметі осы балаларымыз. Осы жаңа айтқанның барлығының құлағына түйіп, балалар осы Қазақстанның байрағын желбірететін, көк елтаңбасын елге көрсететін, әнұранын айтатын осы біздің мектептің оқушылары. Сол балалардың несіне сіздер аттарына мен рахмет айтқым келеді сіздерге. Я, в общем-то, родился в Темиртау, там всего 3% казахов было, и воспитывался практически в русской среде. И когда ну, есть ощущение, чего-то не хватает, то вот и так далее, то есть решил все же, когда немножко у нас бизнес подрос, и так далее, взяться на то, чтобы сделать определенную школу вот, с казахским языком. Вот, потому что сегодня в частной гимназии всего 60 гимназий в городе. Вот, гимназия Галын единственная на казахском языке. Вот, и за последние несколько лет закрылось очень много гимназий из-за материальной базы на казахском языке. Вот, ну и как бы как пример для других чигитов, казахов, которые более-менее могут себе позволить построить какие-то вот, определенные школы, условия для обучения. Вот. И когда у Айман Куныбековны были проблемы большие 3 года назад, я, в общем-то, решил оказать помощь, содействие. Вот. И построили мы вот за 3 года вот эту вот школу. Сегодня мы начинали, когда было 50 детей, сейчас 140 детей. Вот. В гимназии обучаются дети, которые сегодня с 1 класса обучаются на домбре, хореографии. В прошлом году в Турции из 13 стран СНГ представляли Казахстан, 1 место заняли. Вот, в Болгарии 1 место заняли в этом году, вот, в Петербург ездили. Вот, то есть, как бы, ну, представляет наш Казахстан. Вот, а в других странах, наверное, думают, что в каждой школе так танцуют и поют. Вот. Но, по крайней мере, смогли мы организовать, насколько 30 преподавателей вот, обучаются. Я, в общем-то, сам являюсь президентом независимой ассоциации предпринимателей. Вот, у нас 2000 предприятий в организации. Мы самые крупные 700 ассоциаций. Вот, ну, мы, как бы, скажем так, Атамекен и, наверное, вот, президентская как бы, гвардия. И как бы мы вот, сегодня представляем малый и средний бизнес. Вот, в 10 регионах у нас свои филиалы. Кроме этого, в прошлом году меня выбрали президентом Республиканской ассоциации всех частных школ страны. Здесь 14 областей представителей, которые, в общем-то, выбрали меня на эту должность. Мы на следующий год проводим большую конференцию в стране с участием президента республики. Вот. Также еще меня выбрали председателем Лиги КСК города Алматы. То есть я еще коммунальным хозяйством тоже немножко занимаюсь. Вот. Поэтому как бы разными вопросами занимаемся. Но вот основа из основ, сейчас вот выпустили книгу, небольшую, правда, так скажем, про нравы наших казахских быт и так далее. Вот мы выступили как спонсорами этого мероприятия. Вот, а сейчас еще финансируем вот это на компьютере. Вот, есть английский, русский, есть всякие и так далее, но казахского нету, как бы, чтобы на компьютере обучались дети казахскому языку. Вот, и мы сейчас вкладываем большие деньги
Вот, привлекли компьютерщиков, значит, на то, чтобы это, то есть из аппарата президента, который вот, электронное правительство делает, для того, чтобы наконец-то тоже начали делать программы для казахских школ. Вот, потому что у нас сегодня изучение даже языка английского идет через русский язык, ну, к сожалению. То есть мы хотим сделать это через казахский. Вот. И, в общем-то говоря, хотел спасибо сказать за сегодняшнее, это скажем, что вы пришли сегодня, посмотрите все же школу. А второе событие тех времен, которые, в общем-то говоря, вы были, как бы, видели, вот когда за независимость, так скажем, нашей страны и студенты, и взрослое поколение, в общем-то говоря, с переживанием тогда и выходило на площадь. Вот. Много тогда и ребят пострадало вот, за мысли, за то, чтобы, так скажем, был Казахстан у нас независимым. Вот. Но в то же время мы вот сейчас вот и задачу такую поставили, чтобы все дети знали одинаково русский, казахский, английский. Вот, то есть это и в программе, стратегии президента. Вот. Но в то же время как бы мы и в русских школах тоже пропагандируем, чтобы дети все знали русский, казахский и английский. В этом году впервые русские дети пошли в гимназию Голым. Вот, и для нас это отрадно, как бы вот в турецкий лицей уже себя оправдал, показал. Туда, в общем-то говоря, и русские, и корейцы идут учиться и так далее. Вот, вот русские дети тоже на казахском языке, прям с казахских садиков переходят. Это уже тоже ну, наше достижение, что ли, потому что сколько лет гимназии Голым существовало, то есть никогда не было, в общем-то говоря, детей других национальностей. Это говорит о том, что все же потихонечку начинает признавать. Если таких школ было бы побольше, если бы, как бы политики занимались не только политикой, как бы, скажем так, как Булатов, Билов и так далее, у которых тоже есть деньги, а поддерживали бы наше образование, язык бы поддерживали, конечно. Я думаю, что традиции, вот, я думаю, что было бы больше пользы вот, для развития всей нашей страны. Всем вам хочу пожелать здоровья, самое главное. В общем-то, вы сделали еще много для нашей страны. Каждого в отдельности, если взять, это громадная, богатая история. Вот. И я сам в свое время в банке работал, когда национальную валюту вводилась. Тогда тоже такой гордостью было. И вообще вот те, кто участвовали были в этом вопросе, когда вот герб, символ нашей страны, значит, наши... флаг и так далее. То есть, вот, это все, конечно, это все то, что это уже наше, так скажем, да, то есть это вот наше казахстанское и так далее. Поэтому мы хотели в этой вот именно стенах этой школы, чтобы дети запомнили, что в Казахстане сегодня она независимая, она вперед смотрит, как бы, но сегодня нужно казахский язык поднять до уровня ну, хотя бы русского языка. Вот, вот над этим надо позаниматься. Если государство на это деньги не выделяет, ну, бизнесмены будут помогать, чем смогут. Хорошо? Мынау мектеп ұрпақ тәрбиесімен байланысты болғаныңыз өте керемет екен. Қазақстанда адам тәрбиесінің жаңа ілімі жасалды. Мүлдем жаңа мектеп алу, жаңа жүйе, жаңа негіз. Міне осыны ескерсеңіз. Екінші мәселе, бұл мынау европоцентризм методологиясының бүкіл адамзатқа беріп отырған апатын мен дәлелдеймін. Бұл не? Мысалы, адам тәрбиесіне тура айтатын болсақ, сізде міне, тән бар, жан бар, рух бар. Қазақша түсінесің ғой. Міне осы бүкіл өркениетіміз 21 ғасырға созылған. Тәннен басқа біздің балашаға педагогика, психология, жан дегеніміз не, рух деген. Міне осының барлығын айпарадай ашып, осының технологиясын берген. Осы есіңізде болсын. Екінші мәселе, сұрағым. Бір жағынан пікірім, мына үш тіл деген нәрсе, үш тіл. Сіздер білесіздер ғой. Совет үкіметінің өзі 5-ші класқа дейін ешбір басқа тілді үйретпеген. Неге? Бұл физиология мен биологияның заңдылығынан шығып отырған нәрсе. Адам баласында логикалық жүйе қалыптаспай тұрып, егер үш тілді беретін болсам, адам бойында мен дәрігермін.
мамандығым мен сізге тура өз сөзіме жауап беріп айтам. Жүзден аса шизофренияның түрлері бар. Сол шизофренияның түрлері міне бала бақшасынан дейін бірінші класстан берге жатыр. Бұл деген бүкіл баланы есалаң қылу. Ертең бәрі шизик болып шығады. Міне Жапон елі міне өте жақсы адамзаттың алдында тиянақты оя алып отыр ғой. Соның өзі 14 жасқа дейін басқа тілді үйретпейді. Сондықтан мына ішінде араласып жүргеннен кейін Талғатжан, мен сізге әдейі айтып отырмын. Міне осы екі мәселені қолға алыңыз. Бірінші жаңағы біздің жаңа ілімді жүргізу. Екінші мына нені міндетті түрде 5-6 класстан ғана бастау керек. Жақсы. Айтып өтті міне қалай құрылған, қалай болған. Енді келесі сөзді осы өзіміздің құрметті қонақтарымыз Сәкен Ниязбеков ағамызға берсе, сонан кейін Жандарбек аға өстіп, іліп алып сөйлей берсеңіздер. Осындай мерейтойымыз қаттырақ сөйлеңіз есіңіз деп айтайын дегенім. Және де бүгінгі мәселе бұл өте дұрыс көтерілген мәселе. Бұл бұрыннан егерде 16 жыл десек, егерде 160 жыл десек, о да аз болады. Бірақ бұрыннан келе жатқан, арманда келе жатқан осындай жағдайда біз егемендікке енді жеттік. Бірақ жақсы іс тез болмайды. Оны бәріңіз білесіздер. Ол дұрыс айтылды осы жағдайда. Осы мен алдында сөйлеген азаматтардың сөздерінде өте дұрыс айтылды. Топырақ болып жайылмаймыз да. Біз әшейін бір ұсты кішкентай ғана халық болып қаламыз. Сол себептен мен сіздердің арманыңыз, сіздерге қоятын міндетін мына жас өспірімдер айналайындар, сіздердің келешектері мол. Осындай тәрбие, осындай жағы мәселені біз көтеріп отқан бекер емес. Бұның барлығы сіздерге тәрбие беру, сіздер және де осыны мәселе көбейтуде емес. Мәселе өз отандарыңа, өз жерлеріңе азамат болып. Бірақ сол адамды болды қарап. Не өз тілін білмейді, не жағы сөйлеп тұрған тілін жөндіріп жүрмейді. Бұлай айтқанда мақұлық десем, онда кем болмаспыз. Бірақ барлығымыз сіздер осындай кем болыңдар, азамат болыңдар. Және де осы алдарына қойған мәселелерді жеткізу мен егерде амалшылық болса, сіздердің қызықтарыңыз болса, онда арманым жоқ деп санаймын. Жандарбек Мәрбек. Танысып өтейін, Астанадан келіп отырмын. Астанада тұрамын. Өткен жолда бір үлкен бір жиналыстар өткіздік. Қазіргі Совет Қанғарбасы ағамның жалпылама айтқан сөздері жалпы. Үлкен алматы өтен керем, өтен бір философиялық мәнлер өте керемет тақырыптық баяндама. Ол мұны 1986 жылғы жетіліктерінің мәні ол қанша бір жасайық. Әді 16 жыл, 20 жыл, 25 жыл, 30 жыл, 20 жыл жасайық та 1990 мәселесі әр уақытта ол өзінің мағанасы жоғалтпайды. Әр уақытта біздің санамызда тұрады, әр уақытта ол халықтың санасында тұрады. Сондықтан Сәкен ағамыз айтып отырған жаңағы мәселесі өте қымды, сондықтан өздеріңіз білесіздер, телевидение газеттерде бәрі шығып жатыр, бірақ дегенмен әлі де сол ерте болған жоқ. Мен айтайын, мына ел таман жасаған кезде неменеге сүйендік деп. Ел таман жасаған кезде шынында біз мына қазақтың қарапайым киіз үй дейміз ғой. Сол қазақтың қарапайым киіз үйінің болмысы, оның ішіндегі мағынасы, оның өзінің сәулеті болсын, оның философиялық нелері болсын, ол қашан басталған? Біздің киізіміз қашан басталған? Қашан оны жасаған? Деп сұрақ қоятын болсақ, ол жөнінде үлкен монография бар. Бұдан 2500 жыл, 3000 жыл бұрын
біздің кейзін жасалғандар айтады. Егер 3000 жыл тарихы бар кейзі болатын болса, сол біздің ел таңбамыздың ішінде 3000 жылдық тарихы бар.